саламатсыздар ма? Фән кристалдық жүйелердің люминесценциясы номері 7 дәріс тақырыбы. Сілтілі коллоидты материалдардың электр сипаттамаларын тіркеуші құралдар. Бүгінгі сабағымыздың жоспарына тоқталу тек бірінші қарастырылатын сұрақ ол сілтілі коллоидты кристалдардағы электрлік өткізгіштік. Екінші қарастыратын сұрағымыз кристалдардың температуралық тоқтары мен иондық өткізгіштігін өлшеу. Номер үшінші қарастыратын сұрағымыз кристалдардың иондық өткізгіштігін және температуралық тоқтарын өлшеуге арналған кристалды. Өздігінен қармалған эксетондардың ыдырауы кезінде пайда болатын катионды Френкель жұптары оптикалық ақауларға ұшырамайтыны белгілі болғандай, басқаша айтқанда, кристалдардың жұтылу, қозу және люминесценция спектрлерінде катиондық ақаулар, оларды анықтаушы құрылымдық жолақтар жасамайды. Осыған байланысты оптикалық әдістер катиондық ақаулардың пайда болуын зерттеудің дұрыс әдісі болып табылмайды. Дегенмен, катиондық және аниондық ақаулардың орын ауыстыруы кристалдардың электр өткізгіштігін өлшеу арқылы анық тіркеледі. Иондық кристалдарда, атап айтқанда, сілтілі коллоидты кристалдарда тоқ тасымалдаушыларға анионның немесе катионның жақын жердегі тордың бос түйініне секіруі нәтижесінде болатын аниондық және катиондық вакансияларды жатқызады. Осылайша аниондар немесе катиондар анионның немесе катионның вакансияларының кристалл көлемінде орын ауыстыруына ықпал етеді. Сондықтан сілтілі коллоидты кристалдардың электр сипаттамаларына қатысты электр өткізгіштігі термині жиі иондық өткізгіштік деген терминмен ауыстырылады. Біздің зертханамызда сілтілі коллоидты кристалдың иондық өткізгіштігін өлшеу катиондық төменгі тор ұясында радиациялық ақаулардың пайда болуын зерттеудің негізгі әдістерінің бірі ретінде қолданылады. Бұл калий хлор, калий бром және натрий хлор кристалдарының электрлік өткізгіштігі негізінен 600-700 Кельвин температурасынан төмен температуралық диапазонда жағы центрленген сілтілі коллоидты кристалдар сияқты. Негізінен катиондық вакансиялардың орын ауыстыруына байланысты болады. 100-500 Кельвин аралығындағы температура диапазонында иондық өткізгіштік пен кристалдардың температуралық деполяризациясы тоқтарының өлшеулері электрлік тізбектің төмендегі суретте көрсетілген қондырғысында орындалды. Енді сол қондырғыға назар аударып қарайық. Бұл слайдта 100-500 Кельвин температуралар аймағында кристалдардың температуралық тоқтары мен иондық өткізгіштігін өлшеуге арналған құрылғының сұлбасы берілген. Бұл жердегі кіде отырғанымыз ол кристалл, E1, E2 ол электродтар, QS деп отырғанымыз қорғаныс сақинасы, BS деп отырғанымыз мына жердегі тұрақты кернеу көзі, БК2 деп отырғанымыз, БК2-16 ол электрометр,
P1, P2 ажыратып қосқыштар. А жағдайында ол иондық өткізгіштікті өлшеу режимі. Б ол термоандаландырылған деполяризация тоғын өлшеу режимі. Кристалдардың электр өткізгіштігінің меншікті мәні эксперименттен белгілі параметрлер бойынша анықталды. Ол сигма бойынша, мына жерде сіздерге көрсетілген, назар аударып қараңыздар. Мұндағы у деп отырғанымыз электрометр өлшенетін эталонды кедергідегі кернеудің төмендеуі, яғни R деп отырғанымыз эталонды кедергінің мәні, ол оммен өлшенеді, және де L деп отырғанымыз кристалдың қалыңдығы, ол кристалдың қалыңдығын сантиметрмен аламыз. Е берілген кернеу, ол вольтпен өлшенеді. S графитті электродтың ауданы. Процестің белсендендіру энергиясын эксперименталды мәліметтерден алынған. Ол міне мына жерде көрсетіліп тұр. Яғни тура тәуелділіктің графигінен келесі формула көмегімен анықталады. Ол формула сіздерге міне көрсетіліп тұр. Бұндағы К дегеніміз ол Больцман трактісі, логарифм сигма 1 және логарифм сигма 2 шамаларына сәйкес келетін температуралар мәні, ол бірдің Т1-ге қатынасы, бірдің Т2-ге қатынасы. Температуралық бағыттылығының бұзылуы кезіндегі тоқтарды тіркеудің физикалық мағынасы келесідей. Екі электрод арасында орналасқан кристалл дипольдік ақаулардың, яғни 400 және 500 келген аралығында бағыттылығының бұзылуы температурасына дейін қызады. Мысалы, дифаканциялар және дәл осы температурада белгілі бір уақыт ішінде, шамамен 15-30 минут ішінде дипольдарды барынша бағыттау үшін электр өрісі беріледі. Содан кейін электр өрісінің әсерінен алып тастамастан, электр өрісін алып тастамастан бұрын кристалл сұйық азот температурасына дейін салқындатылады. Одан кейін электр өрісінің әрекеті кристалдан алынады. Кристалдың төменгі температурасы криостаттың сұйық қоймасына сұйық азотты құйып, контактілі әдіс арқылы қол жеткізіледі. Сондықтан мыс константілі термопарамен өлшенген нақты кристалл температурасы 90 келвинді құрайды. Мұндай жағдайдан кейін кристалдағы барлық дипольдік ақаулар сыртқы электр өрісінің бағытына параллель бағдарланатын болады. Және бұл күй кристалды сұйық азоттың температурасына дейін салқындату арқылы бекітіледі. Сонымен қатар 90 келген температурадан бастап кристалл электр өрісінің кристалға әсерінсіз тұрақты жылдамдықпен қызады. Бұл жағдайда P2 ажыратып қосқышы желендіріледі, яғни кернеу көзі электр тізбегінен ажыратылады. Белгілі бір температураға жеткенде дипольдардың бағытталуының бұзылуы пайда болады. Ол шығу тегі дипольды ақаулардың температуралық бағытталуының бұзылуы тоғы деп аталатын токтың пайда болуымен бірге жүреді. Температуралық люминесценция деполяризация тоғы максимумының әр максимумдары әртүрлі өлшемдегі дипольдердің бағытталуының бұзылу температурасының максимумына барынша сәйкес келеді. Сілтілі коллоидты материалдар
Төменгі температуралық деполяризациялық токтарды кейбір құрылымдық өзгерістен кейін криостат көмегімен тіркеуге мүмкіндік алынды. Криостаттың жоғарғы бөлігіне шығалатын мыстан жасалған екі электрод криостаттың ішіне орналастырылған. Электродтардың әр қайсына криостаттың вакуумдық саңылаусыздығы мен электр оқшаулануын қамтамасыз ету мақсатында шайба тәріздес фотопласт жиек кигізілген. Электродтар кристалл ұстағышында орналасқан кристалдың бетіне проекцияланады. Электр байланысын жақсарту және кристалдың механикалық деформациясын болдырмау үшін электродтар серіппелі контактылар арқылы созылады. Олар кристалл бетіне тозаңдатылған алтын қабаты арқылы екі жағынан аздап қысылады. Енді мына слайдқа назар аударып қарайтын болсаңыздар, бұл слайдта 100 бен 500 келвин температура диапазонында иондық өткізгіштігін және кристалдың температуралық токтарын өлшеуге арналған қондырғының сұлбасы берілген. Енді бұл жерде номерлермен криостаттың құрылғысы көрсетілген, соған тоқталу тек. Бірінші ол шлейф, екінші ол кристалл ұстағыш, үшінші сұйық азотқа арналған сұйық қойма, төртінші криостаттың басын айналдырушы тетіктер, бесінші қысқыштар, алтыншы кристалл, жетінші қысқыш бұранда, сегіз ол литифтор кварцты терезелер, тоғызыншы тоқтатқыш, оныншы фторопластілі төсеме, 11 10 метр, 12 нониусты шкала, 13 электродтар, 15 серіппелі контакторлар, 16 бұранда, 17 желдендіру. Электродтар техникалық вакуумды тіркеу және жақсарту үшін бұрандамен бекітіледі. Криостаттың сыртына шығатын электродтардың ұштары тұрақты тоқ кернеумен қамтамасыз етіледі. Осылайша, жоғарыда сипатталған әдіспен кристалдың бетіне орнатылған электродтар электр бейтараптылық және жоғары техникалық вакуумды сақтай отырып, иондық өткізгіштігінің температуралық тәуелділігін және электр тізбегіне қосқаннан кейін кристалдың температуралық деполяризация токтарының тіркелуін қамтамасыз етеді. Бүгінгі дәріс бойынша бақылауға арналған сұрақтарға тоқталу өтейік. Бірінші сұрақ. Температуралық бағыттылығының бұзылуы кезіндегі тоқтарды тіркеудің физикалық мағынасы қандай? Екінші сұрағымыз, температуралық бағытталуының бұзылу тоғы дегеніміз не? Үшінші сұрағымыз, дипольдардың бағытталуының бұзылуы қандай кезде пайда болады? Кристалдың төменгі температурасын қандай термопарамен өлшейді? Бесінші, иондық өткізгіштігін және кристалдардың температуралық тоқтарын өлшеуге арналған қондырғының жұмыс жасау принципі қандай? Және де бүгінгі дәріс бойынша пайдаланылған мына жерде әдебиеттер көрсетілген. Бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.